Баршаңызға сәлем. Бүгін біз өте оңай, тез дайындалатын салат жасайтын боламыз. Бізге керегі огурцы, помидор, майонез, краб таяқшалары және чипсы. Алдымен бір-бірлеп турап аласыздар. Мен ұзынша етіп турадым, сіздер де өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша турауға болады. Төрт піштет турайсыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Осылай салып отырасыздар турағандарыңызды. Қасына колбаса немесе кукуруз салуға болады. Осылай ортасына майонезді құясыздар да, дәміне қарай тұз сеуіп жібересіздер. Салатымыз дайын, өте оңай және тез дайындалады. Назарларыңызға рахмет, ас болсын.